Армысыздар, эфирде айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгін біз көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапхананың жұмысымен танысамыз. Сауалдарымызға жауап беруге Бұқаралық ақпарат бөлімінің басшысы Айнагүл Қожаханова келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, төменде көрсетілген номерге хабарласып, хат хабар қалдыруларыңызға болады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы арнайы кітапхананың қазіргі таңда атқарып жатқан жұмыстары жайлы айта кетсеңіз, соған тоқтала кетсеңіз, сөз өзіңізде. Енді біз арнайы кітапхана, біз білім адамгершілік парасат ордасы ретінде танылсақ, бүгінгі күнде ол біз мәдени оңалту тифл ақпараттық кеңістік қолдау ретінде мүгедек жандарға бір рухани ордасы ретінде танылып отырмыз. Енді біздің бүгінгі таңда атқарып отырған іс-шараларымыз өте көп, оның барлығы осы біздің көз мүгедегі оқырмандарымызға арналады, олардың бос уақытын тиімді пайдалануда көмек беру, ақпарат беру сол мақсатта. Және де осы бүгінгі күнге дейін 200-ден астам іс-шара өткізілді деп айтуға болады. Және де оның енді басты іс-шаралары енді әдеби кештер, танысу кештері дегендей, кездесу кештері, оның ішінде дауыстап оқу үйірмелері жүргізіледі, және де бір кітапты насихаттау кеші болады, презентация дейміз ғой, семинарлар жүргізіледі, одан басқа мына біздің көз мүгедектерінің өздеріне бір мейрам дейді ғой, бірақ мейрам болмаса да оны біз ақтаяқ күні деп атаймыз, сол ақтаяқ күні шаралары. Осындай шаралар өткізіледі. Жақсы, рахмет. Енді жалпы кітапханадағы дәстүрлі жобаларға тоқтала кетсеңіз, қысқа да нұсқа әр жобаның қандай мақсаты бар, не үшін өткізіледі, соған тоқталсаңыз. Иә, дәстүрлі жобалар болғанда енді біз кітапхананың қызметі ретінде айтар болсақ, кітапхана әр түрлі шаралар өткізеді дедік қой, оның ішінде жобаға байланысты біз енді бұнан домбыра күнінен айта кетсем, біз шілденің бірі күні домбыра күні болып еді ғой. Соған байланысты біз республикалық іс-шара өткіздік әдеби кеш ретінде. Оның ішінде біз Қазақстан Республикасының арнайы кітапханалары қатысты жер-жердегі, яғни Шымкент, Ақтөбе, Семей, Петропавл қалаларының. Онда біз насихаттаған басты мақсат ол домбыраның насихаттау. Яғни біздің Павлодар облысының Сартай Қайдаров деген домбырашы шеберші атамыз бар, сол кісінің домбыра шеберлігінде қалай келгендігі жайлы сондай іс-шараларды насихаттадық, ол да дәстүрлі түрде. Одан кейін енді біздің дәстүрлі болғанда өзіміздің семинарларымыз бар. Мына кітапханашы, көз мүгедектермен жұмыс жасайтын кітапханашылармен жұмыс жасайтын кітапханашыларға өзіміздің тәжірибелік көмегімізді беру. Ол біздің кітапханамыздың дәстүрлі шарасы деп саналады. Одан кейін міне біз мәдениет және спорт министрлігі 23 қыркүйек күні бір уақытта барлық білім ордасы мәдениет басқармаларында кітап таймыз деген фестивальді өткізіп ұсыныс тастаған болатын. Оған да біздің кітапхана тарапынан бұл ұсынысты қолдау ретінде біз кітапхананың енді яғни балалар жылы деп аталды ғой, енді балалар жылын осы тарапқа кіргізе отыра біз кітаптайын фестивалін өткіздік. Онда біз 24-ші мектеп оқушыларының балаларын қатыстырып, бұнда біз тағы да бір көздеген мақсатымыз Бахмет Байтұрсынов пен Мұхтар Әуезовті, яғни олар жыл мерейту иелері болғандықтан, және де бір ел бір кітап акциясының иегері болғандықтан осы кісілерге қатысты интеллектуалды ойын ретінде өткіздік. Енді жобаларды айтар кетсек, ол енді «Детях и детям» деген жобамыз бар. Одан кейін «Біз тұратын өлке» деген жобаларымыз бар. «Жыл мерейтой иелері» деген жобаларымыз бар. «Қазақ даласының сөз өнері» деген жоба бар. Одан қалғаны мына «Жазасын өтеушілер» деген осы Павлодар қаласындағы «Жазасын өтеушілер» мекемесімен бұл да жобаға жатады мәдени мұрамыздың. Кітап сыйлау арқылы жазасын өтеушілер біздің кітапханаға көз мүгедектеріне өздерінің қолдарымен қолдағы бар заттарымен көз мүгедектеріне шахмат және де мүсіндер жасап 3D форматтағы мүсіндерді жасап біздің кітапханаға сыйлауда. Ал біз болсақ оларға кітап сыйлап яғни рухани байлық рухани жағынан азықтаймыз.
Жақсы, рахмет. Енді жалпы айта кетсеңіз, Павлодардағы көзі көрмейтін және нашар көретін арнайы кітапхана еліміздегі өзге кітапханалармен қандай тәжірибелік байланыста, үнемі бір-бірімізбен байланыстасыздар ма? Қандай кітапханалармен сіздер бірге тәжірибе алмасудасыздар? Соған тоқтала кетсеңіз. Иә, біз енді биыл арнайы кітапхана біз үшін мына жыл бізге өте тәжірибелік алмасу жағынан өте көп қызмет бір-бірімізге көрсетудеміз. Яғни ол айта келер болсақ, біз осы жазғы уақытта, яғни Шымкент қаласының арнайы кітапханасына сапармен барып қайтқан болатымыз, мен және кітапхана басшысы Жамал Қиянқызы. Ондағы біздің модельді кітапхана жаңа мақсаттар мен мүмкіндіктер ғылыми практикалық конференциясына қатысып келдік. Яғни алған тәжірибеміз мына көз мүгедектеріне арналған тифла түсініктемесі бар фильмдерді насихаттау. Осы жайында көп мағлұмат алып, бір-бірімізбен бөлістік дегендей болады. Және де өзіміздің кітапханамызда осы іс-шараны бізде жүргізіп жатырмыз, бірақ әлі де жүргізілу керек, ол жұмыстар толықтай алып кеткен жоқ деген мақсатта жүргізіп жатыр енді. Оны жүргізу үшін енді тифла түсініктемесі бар, енді білетін шығарсыздар. Ол әр фильмде адамның жүріс-тұрысын, киімін, барлығын көз мүгедектеріне жеткізу. Дұрыс жеткізу, соның барлығын тифла түсініктеме арқылы ол бір үлкен бір маман иесі ретінде жасау керек. Иесі жасау керек оны. Ал біздің кітапханашылар болса, қазіргі таңда тифла режиссерді болады, кітапханашыда болады, менеджерді болады, психологта болады, бәрі жан-жақтан қарастырылғандықтан осы жұмыстарды жасалып жатыр екен. Одан кейінгі біздің іссапарымыз Қарағанды қаласына болды. Онда инклюзивті қоғамды қалыптастыруда кітапханалардың даму тенденциясы деген. Бұл халықаралық конференция болды. Онда біздің Ресейден Новосибирск қаласынан келген әріптестеріміз бар. Олармен де тәжірибе алмасу ретінде өткізілді. Конференциямызда және де мен өзім жаһандағы өзгерістер дәуіріндегі мүмкіндіктер әлемі деген баяндамамен шығып, өзіміздің кітапханамыздың атқарылып жатқан жұмыстармен бөлістім. Енді келесі сапарымыз ол мына жас кітапханашылар слеті дейді ғой, мына 4-ші мәрте өткізіліп отқан Алматы қаласында осы слетке қатысып келді біздің кітапханашылар. Оның ішінде басшылық тарапынан Жамал Қиянқызы бар, бас орынбасары Нұрғалиев Асен бар, одан кейін кітапханашыларымыз Смирнова Татьяна мен Нұрқадырова Айнұр. Осы кітапханаш әріптестеріміз барып, өздерінің Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына арналғандықтан осы слетте біздің Ахмет Байтұрсыновқа байланысты кітапхана тарапынан қандай іс-шаралар өткізілді, одан кейін не баспа кітаптарынан шығарылған сол жайында әңгімелеп, яғни мүгедектерге қол жетімді форматтағы кітаптарды насихаттау болып табылды. Осы мақсатта баяндама жасалды. Енді осындай үлкен бір тәжірибе алмасу жүрді бізде кітапханамызда. Жақсы, рахмет. Бізге көрерменнен келген сауал бар екен, сол сауалға тоқталсақ. Жалпы осы арнайы кітапхананың баспа жұмыстары қалай жүргізіледі? Енді өкінішке орай біздің Қазақстан Республикамызда тифла мүгедектердің тифла құралдарын, жабдықтарын басқа шетелдерден біз алып қолданамыз, яғни және де біздің баспа қызметіміз оларға брайл қарпінде шығарып беру, ең үлкен көлемде шығарып беретін баспа қызметі жоқ болғандықтан, біз өзіміздің кітапхана тарапынан жаңалау студиясы ашылды 2017-ші сол студияның арқасында көмегімен, және де біздің кітапханашы мамандарымыздың көмегімен тифла құралдардың пайдалана отыра біз баспа қызметімізді, кітап қорымызды осы өзіміз жандандырып, өзіміз үлкен үлес қосып жатырмыз көбейту мақсатында. Яғни айта кететініміз, енді биыл Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығы дедік қой, сол жаңағы Жан Алау студиясында Ахмет Байтұрсыновтың өлеңдер жинағын, Маса деген өлеңдер жинағы бар, осыны біз аудио форматқа аударып,
көз мүгедектеріне табыстаймыз, насихаттаймыз, яғни тыңдауға оларға енді бай мұрамызды осылай біз өзіміз қорымызбен толтырып осы қорды көз мүгедектеріне жеткіземіз. Яғни бұл дегеніміз енді біз тек қана аудио форматта ғана шектеліп қалмай, біз Брайль қарпінде де бұны шығарып жатырмыз. Яғни бұны Брайль шрифті деген нүктелі бедерлі шрифтінде нүктелі бедерлі шрифтімен тура осы өлеңнің түп нұсқасы, өлеңдер жинағы осында шығарылған еді. Бұл енді біздің кітапханамызда. Одан қатар Мұхтар Әуезов, яғни жыл мерейтой иелері Барымта деген шығармашылығы шығармасы, бұл да Брайль қарпінде шығарылып отыр. Одан кейін міне оны да біз аудио форматқа аударып, қорымызды осылай толықтырып отырмыз өз тарапымыздан. Енді тағы да бір айта кетер жайт, ол балалар жылы дейді ғой. Балалар жылы болғандықтан Людмила Бевс деген біздің Павлодардың жергілікті ақын жазушылары бар, және де Сатыбалдин Серік Қинаятұлы табиғат тіршілік тірегі деген осы азаматтардың, ақын ағайларымыздың шығармашылықтарын өз дауыстарымен біздің Жаналау студиясында келіп, жазып, аудио форматқа аударып, біз өзіміздің кішкентай бүлдіршіндерімізге табыстағалы отырмыз. Яғни кітапханаға келіп тыңдайма, не болмаса үйдеріңе алып дегенде. Яғни бұл номер 82-ші көз мүгедектеріне арналған балабақшаның балаларына арналған деп сондай мақсатта шығарған болатынбыз. Және де басқа да балалар келіп бізді тыңдауға болады. Бұдан басқа тағы да көптеген баспа қызметтері шығарып жатқан көптеген кітаптарымыз толықтырып жатыр. Яғни енді біз кітапхана тарапынан алар сол Михайлов кітапханасы деген бар. Бұл Михайлов кітапханасы Ресей мемлекетімен байланысты болғандықтан қолжетімді, яғни біздің аудио форматта кітаптарымыз сол Логос бірінші халықаралық онлайн кітапханасында, яғни біз өзіміздің осы кітаптарымыздың аудио форматын ұсынып, оны интернетке салып қойған болатынбыз. Яғни әркім өзінің қалауынша осы Михайлов кітапханасына жүктеледі де, осы шығармаларды тыңдауға болады. Бұл жерде біз енді тек қана осымен шектеліп қалмай, біз 7 атаудағы кітапты енгізген болатынбыз. Онда Жан Бақыт Достояние души деген, одан кейін Жамбыл Жабаевтың Өтеген батырын, және Сатыбалдидің табиғат тіршілік тірегі, Людмила Бевстің үш кітабы енген болатын. Одан да басқа кітаптар енгізіліп жатыр. Осындай біздің кітапхана қоры осылай толықтырылады. Жақсы, рахмет. Енді жалпы республикалық көлемде қандай да бір шаралар ұйымдастырады ма арнайы кітапхана, сол жайлы да кетсеңіз. Республикалық көлемде дейсіз бе? Енді республикалық көлемде бұл сол жаңағы айта кеткеніміз, ол біздің Домбыра фестивалі, Кітап Таймс фестивалі, жаңағы жобаларымыз, бұның барлығын біз өзіміздің кітапханамыздың ортасында ғана өткізіп қоймай, республикалық деңгейде бір-бірімізбен іс-шараларымызбен бөлісіп, тәжірибелерімізбен бөлісіп өткіземіз. Яғни енді халықаралық айтар болсақ, халықаралық іс-шараларға мына Ақтаяқ күні, осы жуырда міне 13-ші қазан күні кітапхананың оқу залында біз осы мүгедектерге арналған Ақтаяқ күнін өткіземіз. Осы халықаралық мереке болғандықтан бұнда енді біз кітапханамыздың мүгедек оқырмандарына концерт ретінде өткізгелі отырмыз. Концерт дегенде біз мына Иса Байзақов филармониясымен тығыз байланыстамыз, музыкалық колледжбен тығыз байланыстамыз, және де мына Торайғыров университетінің өнер кафедрасымен тығыз байланыстамыз. Одан басқа номер 82-ші балабақша дедік қой. Көз мүгедек балалары болса да, оларда талантты, дарынды балалар бар, араларында өздерінің шығармашылықтарын көрсетеді. Одан басқа біздің кітапхана оқырмандар тарапынан Радуга ансамбліміз бар, Сәуле Май ансамбліміз бар. Сол кісілерді осы кітапхананың іс-шарасына шақырып, республикалық деңгейде болсын, кітапхана тарапында болсын, ортасында болсын, осындай іс-шараларды өткізу деген жоспарда да бар, және өткізіліп жатыр. Жақсы, осы өзіңіз айтып кеткен Ақтаяқ мерекесі халықаралық деңгейде тойланады. Жалпы енді 2 жыл бізде пандемия болды, көп адам жинауға болмайтын болды. Енді биылғы жылы сәл жеңілденді ғой барлығы. Енді
осы жылы қандай да бір ауқымды шара ұйымдастыру жоспарда бар ма концерттік бағдарламалардан бөлек? Ол концерттік бағдарлама дегеніміз осы ақтаяқ күніне, міне 13-ші қараша күні өткіземіз. Құдай қаласа, бүкіл кітапханаға, кітапхана төріне көңіл сыйса бәрі сияды дейді ғой, кітапхана төріне өзіміздің оқырмандарымызды шақырып, осы жаңа бізбен бірге ынтымақтастықта жұмыс жасап жатқан мәдени орталықтарынан біздің дәстүрлі әншілеріміз болсын, не болмаса жеке орындаушылар әншілерімізді шақырып, оларға көңілді күй, сазды әуен сыйлаймыз. Енді пандемияның кезінде әрине үйде отырып қалғандықтан ол кісілерге бұл мерекені біз онлайн түрінде өткіздік, яғни онлайн болғанда әрбір мысалы музыкантқа жекелеріне шығып, сіздер мына әнді онлайн қалпында бізге видеоларыңызды жіберсеңіздер деген, сол видеоны топтастырып, бір видео үлкен видео жасап, оны сосын біз мына WhatsApp желісі бар ғой, біздің оқырмандарымыз өте сондай бір белсенді, олар жан жақты дамыған, мына WhatsApp желісі болсын, әлеуметтік желілер болсын, барлығында отырып өздерінің парақшалары бар дегенде қатысады. Сол парақшаларына мысалы WhatsApp желісіндегі мына топ дейді ғой, группа дейді ғой, сол группаға осы ақтаяқ күні кезінде осы видеоларды салып, олардың бір көңілдерін жауладық. Пандемияның кезінде осындай онлайн түрінде өткізілді бұлар. Енді әрине пандемия аяқталды, осымен біз енді кітапхана төрінде жинауға соны дұрыс деп шештік. Жақсы, рахмет. Жаңа өзіңіз айтып кеткен баспа жұмыстары жайлы толығырақ сөйлесек, жалпы айта кетсеңіз, аудио нұсқалар мен Брайл шрифті деп өзіңіз айттыңыз, екі түрлі жұмыс жасалады деп. Жалпы азаматтар қай нұсқада кітапты қабылдағанда сағатты ұнатады? Бәлкім кейбіреулерге аудио форматын айтын шығар, кейбіреулері Брайл шрифтімен оқығанды ұнататын шығар. Сол жайлы қайсысы қазіргі таңда кітапханаға келушілер үшін ыңғайлырақ? Бұл жерде енді біз адамның өзінің біліміне және де қабылдау деңгейіне байланысты біз табыстаймыз, яғни бұларды бөліп жармаймыз. Көз мүгедегі болғандықтан олар өздеріне арналған тифло құралдар арқылы мына дыбысталған форматта да тыңдай береді, және де мына Брайл қарпінде де оқи береді. Енді Брайл қарпін көбі жетік білмегендіктен мына аудио форматқа жүгінеді, сондықтан біз аудио форматты барынша көп ұсынамыз да, және де тыңдауға адамның есте сақтау қабілетіне бұл өте жақсы. Сондықтан аудио формат болсын, Брайл қарпі болсын, екеуі де біз көз мүгедектеріне бірдей қабылданады. Жақсы, рахмет. Ал осы қолыңызда ұстап жатырған Ахмет Байтұрсынов, Мұхтар Әуезов деген ол биылғы жылдың ауқымды жылдарының бірі болып есептеледі. Біреуіне 125 жыл болса, біреуіне 150 жыл. Бұл кітаптар сонда биыл ғана шықты ма, биыл ғана келді ма кітапханаға? Биыл ғана келгенде бұл кітаптар негізі жалпақ басылымда бар, кітапхана сөресінде тұр. Бірақ та бұның бәрін біз енді өзіміздің жан алау студиясын пайдалана отыра, біз бір ел бір кітап акциясын, яғни 150 жылдық болғандықтан осы Байтұрсыновтың кітабын аудио форматқа Брайл қарпіне аудару дегенді осындай ұсыныс болды. Өз тарапымыздан өзімізге кітапханамызды осай толықтырсақ деген ойды жетілдірдік. Және де Мұхтар Әуезовтің кітабын, ол да бар кітапханамыздың сөресінде жалпақ басылымда, бірақ соны жыл мерейтой иесі болғандықтан бұны да біз өз кітапханамызға осылай толықтыру енгізсек деген мақсатта жасалдық. Енді келесі жыл мерейтой иелері болғанда олардың да кітаптарын барынша өз кітапханамызға толықтырамыз деген ойдамыз. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға арнайы келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар. Қымбатты телекөрермендер, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыздар. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.